Европалықтар арақ шараптан жаппай бас тарта бастады. Мас қылатын ішімдіктің орнына алкогольсіз сусынға сұраныс артқан. Бұл үрдісті Парижде өтіп жатқан көрмеден анық байқауға болады, дейді сарапшылар. Осыған байланысты кәрі құрлықтағы кәсіпкерлер жаппай жаңа технологиялар енгізіп, қалыптасқан жағдайға бейімделуде. Сондай-ақ спирттік ішімдіктен Корея, Жапония елдері де арыла бастаған. Мамандар бұған қазіргі заман жастарының ұстанымы мен пандемия тікелей әсер етті дейді. Адамзат коронавирустан кейін денсаулығына барынша жауапты қарай бастаған сыңайлы. Жағдайдың бұлай өзгеретін үш жыл бұрын мүлде ойламағанда едік. Қазір алкогольсіз сусындарға сұраныс өте жоғары. Тіпті шарапханаға барған адамдар ас мәзірінде алкогольсіз сусындардың міндетті түрде болғанын талап ете бастаған. Тіпті биыл қаңтарда саудамыз 400%-ға артты. 18-25 жас аралығындағы жастардың әрбір төртіншісі мас айтатын ішімдік ішпейді. Статистика осылай дейді. Яғни олардың сұранысына сай жаңа өнімдер қажет. Үлкендердің әрбір екіншісі құрамда спирті бар ішімдікке құмартпайтын болған. Бұл қалыпты тенденцияға айналып келеді.